Дәстүрін дәріптеген бір болған халық пенен Інжу Маржан бағдарламасы теле көрермен төрінен табылсын. Армағайын, бүгінгі бағдарламамыздың қонағы халық күйшісі, Құрманғазы атындағы консерваторияның құрметті профессоры, Орал қаласының құрметті азаматы Едіге Нәбиев. Рахмет, Едіге. Мынау енді бүгінгі Інжу Маржан бағдарламасына тағы да қош келдіңіз дейміз. Рахмет. Өзіңіз көрерменде байқап отырған шығар. Осы мен сізді екінші рет арнайы алдыртып отырмыз. Неге десеңіз, көптен өзіңіздің қожыныңызда мынау естілмей жүрген күйлер бар. Солардың бірі және бірегейі мынау Құрманғазы бабамыздың Айда бұл Айжанай күйі. Жалпы Құрманғазы бабамыздың біреулері 200 жылдығы деп жатырмыз, біреулері 205 жылдығы деп жатырмыз. Жалпы осы туралы өзіңіздің ойыңызды білейік дегенбіз жалпы. Енді негізі Құрманғазының дұрыс айтқанда 205 жылдығы болу керек, бірақ енді жаңа тарихта жазылып кеткеннен кейін жоғарыдағы енді үлкен біздің профессорларымыз бәрі жазып, енді оны көзі көрген енді адам қазір жоқ қой. Дина әжеміздің айтуы бойынша ол кісі кетеді 205 жылдығы болу керек. Биылғы жылы иә? Иә, биыл. Ну, енді қалай деп шешілді солай болады ғой. Ода тұрған ештеңе жоқ. Ең жаңағы керегі бізге ол кісінің күйлері, ол кісінің енді өмірі дегендер қиын болды. Ол кезде өмір білесіздер. Күйлері елге халыққа қалдырып, біздің рухымызды көтеріп, тіпті енді қазақта мынандай күй бар, мынандай музыка бар деп шетелдікілердің өзі естігенде есінен танатын көрінеді. Жаңа енді өзіңіз Айда бұл Айжанай деген күйін орындап беріп отырсыз.
Жалпы мына телекөрерменге кеше гана өзіңіз Астанаға үлкен күй керуені концертімен, кешімен біздің батыстың күйшілері баршасы басын қосып үлкен концерт беріп келдіңіздер. Оның куәгері өзіміз біз. Жалпы осы Айда Бұлбұл Айжанай күйінің шығу тарихын айтып өтсеңіз. Кезінде енді мына қырық ойын далада біздің қазақ бірімен бірі қонақ шақырса, біріне бірі қонаққа барып, жаңағы үлкен күйшілерден, әншілерден жастар үйренуге барып сөйтіп жүрген ғой. Сол кезде Құрекеңге бір күні Дәулеткерей, Құрекең Дәулеткерейге барады. Дәулеткерей Құрекеңнен үлкенірек, екеуі мықты кісі, бірақ Дәулеткерей правитель, бай адам, бірақ мына күйдің ықпалы дегендей мына қарапайым қарап жүрген Құрекең Дәулеткерейге барып, екеуі күй тартып отырып, содан Дәулеткерей айтады, осы жақын жерде Айжанқыз деген қыз бар, күйші деп айтады, керемет, барып қол алысын қарап келейік дейді ғой. Сонда барғанда жаңағы Айда Бұлбұл Айжанай деген күйдің шыққан себебі, жаңағы барғанда қызына екі риза болып, Айжанқыздың күй тартқаны, сонда Құрекең айтады, қызымыз бұлбұлдай сайрап тұр екен, иә менің ойыма бір күй келіп отыр, иә соны тартайын, адың атын өзіңіз қоярсыз дейді ғой. Жаңа күй тартты. Жаңа күйді сонда Құрманғазы тартады да Дәулеткерей шынымен де бұлбұлдай сайрап тұр екен, онда бұл күйдің аты Айда Бұлбұл Айжанай болсын деп Құрманғазының күйі шығарған Құрекеңді атын қойған Дәулеткерей дейді. Осындай тарих. Бәрекелді, рахмет. Енді жалпы өзіңіз қазіргі таңда осы республикадағы күйшілердің алдында жүрген, кеше ғана өзіңізге деген құрметті көрдік Астанаға барғанда, барша анау шабыттағы оқытушылардың өзі записін жазып алып жатыр, сізден тарихын сұрап жатыр. Бұлар нотаға не себеп түспей қалып тұр жалпы? Нотаны енді ол кезде түгіл, қазіргі бізде ермекте, менде бізде нота білмейміз, құлақпен үйренген адамдармыз мына күйді. Сол кезде ана алып қалған шәкірттері Дина бар, жаңағы Ерғали бар, басқа күйшілер бар, алып қалып сосын ол кісілер менің күйім демей Құрманғазының күйі деп жеткізіп тұр ғой. Сонда адамдардың қазалдығы осы күндегі заман болса Құдай біледі қандай болады, өзінің атын аударып алады, өзіне аударып алады. Сондықтан Құрекеңе сый құрмет дегендер, жаңағы оның үстіне мына сол кісінің күйлерін жеткізген кісілерге өте, иә солардың біреуі Тесік Тамақ Сабыр дегенді мен де көрдім кезінде, мына жаңғаланың әкем екеуі 26-шы ауылда өскен адамдар. Ол кісілер әңгімесін айтып менің күйім деп айтпайды, Құрманғазының күйі, Динаның күйі, Сейтектің күйі, Түркештің күйі деп айтып, бірақ олардан басқа ешкім білмейді ол күйді. Ол күйлерді менің күйім деп айтса да болады ғой, негізі болады, иә. Бірақ күйге деген ол кісілерге деген адалдығы ғой, адалдық, мына адамдардың ол кезде тазалығы, иә. Сондай мен жеткен біздің ол кезде мына жазып алатын магнитофон жоқ, ұрпақтан ұрпаққа тарап осы уақытқа дейін жетті. Сол үлкен баяғы 200 жыл болған кісілердің күйлері. Жалпы осы Айда Бұлбұл Айжанайды қазіргі таңда тек қана өзіңіз ойнап жүрген, негізі? Қазір иә мен ойнап жүрмін. Кезінде кімнен үйрендіңіз? Бұл күй дегендер мына кезінде жаңа Тесік Тамақ болды деп айтып отырмын ғой, содан кейін мына Өтеген аға болды. Өтеген аға білеміз, сол кісілер бәрі міне кезінде тартқан күйлер, содан мен содан алдым. Енді қазіргі тартам деп отырған күйім Ермектің әкесінің, мына Адайдың Жәмиләға, Жәмиләға шығарған. Ермектің әкесі кімнен үйренді оны білмеймін, бірақ тарихта сол Ермектің әкесінің әкелген күйі, Құрманғазының күйі, Адайдың қызы Жәмиләға шығарған деп. Сол сияқты мына Айда Бұлбұл Айжанайды да жаңа үлкен кісілерден ұрпақтан ұрпаққа тарап біздерге де жетті. Оның именно Құрманғаздан алып қалған Дина әжеміз олар, басқа күйшілер болады, содан жетті. Сейтектің қоңырласын қазір мен тартам, несін, иә күйін. Сонда бірінен бірі ешкім менікі деп өзіне иемденіп кеткен жоқ, адамның тазалықтары. Яғни қазіргі тартқалы отырған күйіңіз Құрманғазының Жәмилә, Адайдың қызы Жәмиләға шығарған күйі. Бұны яғни сіз Ерме Қазиев ағамыздың әкесі, Есел Қазиев. Есел ағадан, иә. Жақсы, ендеше Құрманғазы Жәмилә, бұл енді Адайдың қызы Жәмилә, Адайдың қызына да мына Адай жақ бетте мына кезінде болды ғой. Айда Бұлбұл Айжанай деген күйдің өзі де сондай тарихтармен байланысты. Мынау сол Адайдың қызы Жәмиләға шығарған Құрекеңнің күйі. Жақсы, тыңдап көрейік.
Adaylardan karakterin baytkanı bir etme. Kağısı bölük, yani baytkanı bir etme. Kağısı bölük. Her bir ona Rudun ya bizim Batıs'tan немесе ана шығыстың оңтүстік жақтың қазақтардың характерлері әртүрлі күйлері де музыкасы да бәрі де бәрі де мынау адайлардың бағытына қалай қалай шығарған сезім бәрекелді рахмет енді едіге жалпы қоңырала деген күйлер бар соның ішінде дәулеткерейдің қоңыраласы әлкейдің қоңыраласы бар түркіштің де түркіштің қоңыраласы бар мынау түркіштің қоңыраласын өзіңіз репертуарыңызда бар. Бұл күйде жалпы кең таралмаған күйлердің бірі ғой. Кең таралмаған күйлер, иә, жаңа күйлер бәрі де осы. Енді мына қоңырала деген біздің қазақтың даласының суреттемесі ол ха. Құрекең Алатау шығарды таудан өтіп Сахалиннен қашып келе жатқан кезде. Енді мына Дәулеткерей, Әлікей, Түркеш үшеуі қоңырала деген шығарды. Әрқайсысы да біздің қазақтың дарасы. Қазақтың даласы дейсіз. Қоңыр дала. Қоңыр дала. Biz qoŋır deymiz qo. Şağıl qoŋır budur. Qoŋır ala degen küy, jaŋa türkeştiŋ küyü. Endi köp adam bile bermeydi. Endi bulardıŋ özi jaŋa siz oynap atqan mınaw oynayın dep otırğan qoŋır alaŋız, jaŋa Jamilaŋız, jaŋa Ayda Bulbul Ayjanay jalpı notağa tüsip jalpı mınaw oqu quraldarına engizildi ma jalpı? Endi Ayda Bulbul Ayjanay endi men tarqıp atqan bir 3-4 yıl bolıp Құрманғазы консерваториясы бірінші тартқанда олар жазып алып нотаға түсірді. Жәмиләні де түсірген сияқты. Негізі ғана Кәрима Сахарбаева бәрін жазып алды. Сондықтан болу керек. Қазір енді бәрі кітап болып шыға ма, қалай шығады. Енді сонау құрекеңдердің күйі жалпы атадан балаға жетіп жоғалмай мынау соңғы мынау жаңағы екі үш күйдің өзі келіп біздің жалпы күйлердің қатарына енудің өзі бір тамаша дүние ғой негізі өздеріңіз сияқты өзіңіз сияқты ағаларымыздың арқасында сонау құрекеңдердің күйі жетіп жатыр оның өзі бір мақтаныш енді сол өзіңіз түркештің қоңыраласын тартып берсеңіз енді әлікейдің қоңыраласын мен тартқан жерде жүр дәулеткерейдің қоңыраласын мынау енді әлікей мына түркештің мықты күйші болған иә сол кісінің қоңырасы Бәрекелді рахмет аға. Мына өзіңіздің жақында ғана жаңа айттық қой. Жаңа айтып жатырмыз. Астана төрінде үлкен концерт беріп келдіңіздер. Сол жердегі бір өзіңіздің көңіл күйіңіз, сезіміңіз жалпы сол туралы айтып өтсеңіз.
Енді Астана төріне барып осыннан біздер 11 күйші барып концерт қойып келдік. Оның ішінде ең үлкен Ерақан Ермек. Сосын Нұрсұлу қызымыз бар, ондан кім сырнайшыларымыз бар. Иә, сырнайшыларымыз бар. Мына сырнайшы дегендер өте сирек кездесетін мамандық. Керемет сырнай ойнады. Иә, Астана халқы риза болды. Соңынан көшеден ұстап өзіңіз көрдіңіздер шығасын. Әңгімелерін сұрап, қалай біздің бағытты сұрап, керемет болды. Енді Астананың ауа райы да бізге қазір бір жылылық көрсетті. Таптаза Оралдың ауа райы болды. Иә, біздің Оралдың ауа райы болды. Неге десеңіз, мен кезінде Астана болған кездерде 49-50 градусқа дейін аяздарға барып түсіп қалып жүрдік. Керемет болды енді. Ризамыз, біздің осындай командир болса, біздің елдің күйін енді болашақта әнінде қосса деуге ой бар. Иә, сөйтіп елге танытып, мына Астана халқы біздің жақтың күйін, музыкасын көп білмейді олар. Иә, енді мына біздің әр өңірдің, мына шығыстың өнері бір бөлек, біздің өнер бір бөлек. Қазақ болғанмен күйлерінің де сазы, былай айтқанда керемет, жақсы қарсы алды, бәріміз ризамыз. Енді концерт қойып қана қоймай, өздеріңіз мынау шәкірттерге, студенттерге мастер-класс ретінде көрсетіп, жалпы күйдің тарихын айтып, ол жердегі мен де қатысқан болатын студенттердің осы жаңадан естілмеген күйлерге деген қызығушылығы жерде мол болады. Неге десеңіз, шыққаннан кейін сіздермен записін жазып алып, көптеген дүниелер сұрап жатыр. Оның өзі жеткізу ғой. Оның да бір сіздердің бір миссияларыңыздың орындалғаны деп айтсақ артық етпейтін шығар. Иә, сол дұрыс, көп рахмет. Ермек екеуміз барып жаңағы кездесу жасап, жаңағы оның ішінде атақты күйшілер де бар. Орынбай дүйсеновтер, Жанғали Жүзбай бәрі болды. Студенттер Айтжан Тоқтаған ағай бар. Бәрі енді мықты, біздің ең мықты деген күйшілеріміз, жоғары жақта профессорлар. Солармен отырып Ерақан екеуміз күй тартып, бәрі ырза болды. Жастар, студенттер үйренетіндей, олар да бәрін оқытады ғой, нотамен. Біздер Ерақан екеуміз ноты білмейтін, нотсыз біздер құлақпен алған адамдармыз, бірақ бәрі жақсы қарсы алды, риза болып жатыр. Солай. Бәрекелді, рахмет. Аға, енді өткендегі әңгімелеріңізді естігенде бұнымен тоқталмаймыз. Алла бұйыртса, мынау күйшілер одағының басшысы Асқар Кенжеғалиев ағамызға да мың даралғысы, өздеріңіздің басын қосқан облыстық әкімшілікке де мың алғысымызды айтамыз. Облыстық мәдениет басқармасына да алғысымызды айтамыз. Осымен тоқтап қалмаңыздар, әрмен қарай шырқай беріңіздер, әдемі күйлерімізді орындай беріңіздер. Ең бастысы дендеріңіз сау болсын. Рахмет, көп көп алғыс айтамыз көрерменнің атынан. Ендеше, құрметті телекөрермендер, тыңдарманын тамсандырған, күй шертіп, ән салдырған Інжу Маржан бағдарламасы өз мәресіне жетті. Сүбелі сұхбат құрған қонағымызға айтар алғысымыз шексіз. Өздеріңізбен бірге болған ұлт өнері өшпесін деп, мен Мәулет Өтемісұлы.